阿赫，阿赫，阿赫，阿赫，阿赫，别吐是吧？阿赫，行。Не стыд. Брюдин. Снегласов. Кайда барас, ага? Тоқтаңыз. Мен сізді апарып тастайым. Шаруа болмасын менде. Шаруа. Менмін, апа, менмін. Келгенің рас екен ғой. Әй, сен неге хабар бермейсің маған, а? Әлде апаңды ұмытып кеттің бе? Жоға, жүріңіз. Сіздерді ұмытқанша, өз атымды ұмытқаным жөн. Ой, жаным. Бүгін өзім сіздермен амандасып шығам деп ойлаған. А, қазір. Ілияс, мына өкішкеде шаң болып қалыпты. Тазалап алу керек. Мынау сізге. Ой, рахмет. Ал мынау атама. Неге сонша шығындалдың? Әлгі тоңазытқышқа жапсыратын бар ғой. Соны ала салмадың ба? Магнит па? Иә. Ол да бар. Міне. Ой, қандай керемет. Алтынсың ғой, құлыным Ілияс. Сіздерге алмағанда кімге алам енді? Жүр. Біздің үйге барайық, шай ішейік. Ой, апа. Не болып қалды? Бүгін менің жиналысым бар еді, ұмытып кетіппін ғой. Кешке асықпай отырып сөйлессекші. Жарай ма? Жақсы, мен кеттім. Жарайды. Иә, сосын, қақараға. Сол кісі қайда жүреді өз, а? Қайда көрермендер, әдейі сценарий бойынша құлап деп ойлап қалды. Оған да шүкір. Ал жалпы, премьера негізінен жақсы өтті, маған ұнады. Барлықтарыңызды құттықтайым. Рұқсат па? Ілияс, саған не болды бірінші күннен кешігіп? Әлде кешір жұмысқа кірдің деп, қатты ойлап қойдың ба? Кешірім сұрайым. Бол тез отыр. Енді бір жолға кешірмен қарайық, бірақ келесі жол жиналыстарға кешікпейтін бол. Қазақ
Еуропадан келсе де қазақ қой шіркін, ә? Біз кеше қойылым туралы айтып отыр едік. Көрдің бе? Иә, жақсы. Бәрі келді. Келесі кезекте бізде... Фестиваль. Иә. Алдағы уақытта театрдың ішіндегі фестивалімізді өтетін білесіздер. Оны да жоғарғы дәрежеде абыроймен өткізейік. Биылғы маусымда неше қойылым шықты? Бәрі қатысады ғой. Бізде тізімде шақ спектакль тұр, үшеуі де Қуандық ағанікі. Рүстемдік ше. Осы жолы менікілер қатыспай қойсыншы. Не болып қалды та? Енді екеуі де томириске жетпейтінін біліп тұрмыз ғой. Одан да келесі жылы жақсы қойылыммен қатысайын. Рүстем, олай болмайды. Бұл қатысушылардың кемесі бас тарта салатын нәрсе емес. Олай еркелемеңдер. Келетін қонақтар театрдың бір жылдық жұмысын көрсін. Сәуле, Рүстемнің қойылымдарында жазып қой. Жақсы. Үлеке, фестивальге барлығы қатысу керек пе? Етімді болсын бағанан да. Не үшін дегенім? Енді бір жыл ішіндегі театрдың үздік қойылымы. Режиссердің актер-актрисасын анықтап, премия беру. Тізімді соңғы рет оқып шығайын, иә? Оқы. Қуандық ағаның үш қойылымы, Шамшырақ, Жайқалған жауқазын және Томирис. Рүстемнің қойылымдары, Арқалықтың құпиялары мен Түнгі қала шамдары. Дұрыс қой? Дұрыс. Мені де қоса салыңыздаршы. Ілияс, сен кеше ғана келген жоқсың ба? Иә, айтуған тұрсын ұлы. Бірақ менің көрсеттің келген пьесам бар еді. Пьесам бар деп қойды. Балам, фестивальға екі ағапта қалды. Білем. Фестиваль өз арамызда болса да, сарттан келетін қонақтар бар. Қойылымың шикі шығып, ұят болмасын. Ойымдамаңыз, бәрі дұрыс болады. Айке, өзіне сенімді болса көрсін. Ойланбай сөйлеген ауырмай өледі дейді қазақта. Қайта өзіне сабақ болады. Рахмет ағасы. Сізді дарынды жан қолдап тұрғанда, фестивальға қатыспау мен үшін ұят болар. Айгечей. Қойылымың не туралы өзі? Әзірге моноспектакль екені ғана айтайын. Қалғаның фестивальді көресіздер. Жарайды. Еуропадан не үйреніп келгенін көрейік. Сәуле, жазы сал. Бірақ, Ілияс жан, мен саған ескертем. Ертең мен ұятқа қалып жүрмейін. Жақсы. Ал енді айтатын жаңалық бітсе, жұмысымызға кірсейік. Сәуле. Куә бол жұлдыз, куә болайын, куә бол алатауым. Куә бол жұлдыз, куә болайын. Қани, ау, жүр тамақ ішіп келейік. Иә, қазір. Куә бол... Қазірге моноспектакль екенін айтайын. Қалған фестивальді көресіздер. Не істеп тұрсың? А, ештеңе, жай. Қалайсың? Ассалаумағалейкум. Қалған актерлар қайда? А, олар түскі асқа кеткен. Кім іздедіңіз? Қалай айтсам екен, кеше премьерада шалынып құлаған кіз. А, Қаһар атаны айтасыз ба? А, ол кісі бүгін театрға келмеген сияқты. Сенде телефон номері жоқ па? Ой, ол кісіні бұлай таба алмайсыз. Телефон ұстамайды. Ол кісінің тұратын үйін білесің бе? Жоқ, білмеймін. А, бірақ кім білетінін танимын. Қаһар атама? Жоқ, әлі көрмедім. Сендердің бөлмеде жоқ па? Жоқ, жиналыста да болған жоқ. Қызық екен, ол кісі бұлай кешікпеуші еді. Соны айтам.
Зарина, сен ол кісінің қайда тұратынын біледі екенсің ғой. Мен оған ертіп апаршы. Иә, неге олай істеу керек екенін? Мен оның рөлін ұсынамын. А, сізге басқа адам керек жоқ па? Әзірге керек емес. Сонымен? Сіз басқа ештеңе айтқыңыз келмей ме? Кешегін айтасың ба? Бірақ ештеңе айтқым келмейді. Онда мен де сізге көмектесе алмаймын. А, кеше не болып еді? Мен сенен кешірім сұрасам, маған көмектесесің бе? Жоқ. А, кеше не болып еді? Жарайды, кешір шал. Енді көмектесші маған. Бәрібір Қаһар ата үйіне бөтен адам келгенін жақтырмайды. Кеше не болып еді деймін? Мен оған ертіп апарсам болды, қалғанын өзім сөйлесем. Көмектесе алмаймын, өзіңіз тауып алыңыз. Кеше не болып деймін? Ой, жай. Ол саған тиісті ме? А? Жоқ. Хани, мен ол туралы сөйлескім келмейді. А, енді асығып қайда кетіп бара жатырсың? Қаһар атаға, ол кісіге бірдеңе болып қалған сияқты, мен барып қайтайын. Жүр енді, ше, мен сені апарып тастаймын. Ғани, Қуандық шақырып жатыр. Қазір ме? Дайындыққа болшы сенсіз. Сен дайындыққа бара бер, мен өзім барамын. Бол, бол. Қалыңыз қалай? Жақсы қызым. Неге театрға келмегенсіз? Мен сізге алаңдадым ғой. Мынау не қылып жүр? Сіз мені қайдан тауып алғансыз? Сен бердік келген қызым? Жоқ ата. Бұл қыздың ешкінәсі жоқ аға. Сізді мен өзім іздеп келдім. Сізге деген ұсынысым бар. Ей, маған ешқандай ұсынысының қажеті жоқ. Аға, тыңдаңызшы. Мен моноспектакль қойғалы жатырмын. Сізді басты рөлде көргім келеді. Жоқ, ойнамайдым. Аға, асығы шешім қабылдамаңызшы. Бұл қойылым сізге арналған. Өз өзіңіз ойнап шығасыз, болды. Мен саған не айттырмын? Жолама маған. Жолама. Қырғызым. Қаһар аға, сіз үлкен рөлдерді сағынып жүргеніңізді білем. Сезініңізші маған, аға. Қаһар аға. Ильяс, Қаһар ата сізді тыңдағысы келіп тұрған жоқ. Өтінем, тыныш қана кете салыңызшы. Ата, мен сізге тәтті алып келдім. Шай ішейікші. Содан соң мына үйді жинап тастаймыз. Ішсек ішейік. Ата, міне, ыстық шай. Аздап ауырып қалғаныңызды басатын шығар. Ай, рахмет қызым. Бәсе, жұмыстан оңайлықпен қалмайтын едіңіз. Иә, мынада таңертеңнен мазам болмай. А,
әкешің қалай? Менен сәлем айт. Әдеттегідей бір қалыпты. Қашан тұрмысқа шығасың деп айта береді. Олардың дұрыс қой енді. Қызым, тұрмысқа шығып, отбасын құрған дұрыс. Білемін ғой, бірақ енді ешкім қарамаса не істеймін? Сен өйтіп мені алдама. Саған қарамағанда кімге қарайды? Қарасаңшы былай жан-жағыңа. Ғайни бар. Ғайни? Ата, ол екеуміз доспыз ғой. Байқа қызым, театр деп жүріп, кеш қалып қалма. Кейін қақар атаны дұрыс айтқан екен деп ойланатын боласың. Ұқтың ба? Ата, мойын орағышты не үшін тағып алған сіз? Мұны тамағым тезірек жазылып кетем ба дегенім ғой. Зарина? Зарина ғой есім. Сіз неге мен артымдан аңдайсыз? Режиссермін деп, ойыңызға келгенді істей беруге болмайды. Менің саған ешқандай зияным тиген жоқ қой. Ренжімеші енді. Оның үстіне адам сияқты сұрағанымда көмектеспедім ғой. Зарина, тоқташ. Сіз неге басқа актерлар шақыра білмейсіз? Бізде театрда жақсы актерлар көп. Ол кісі сені тыңдайтын сияқты. Көндіріп берші. Көмегіңді ұмытпаспын. Тыңдашы, сенің негізгі құрамды ойнағың келіп жүргенін білем. Егер маған көмектессең, сол ойынды жүзеге асырамыз. Менің қойылымымда негізгі құрамды ойнайтын боласың. Келістік пе? Екеуіңіздің араларыңызда не болғанын білмеймін. Бірақ ол сізді көргенде қатты ашуланды. Ал мен қаһаратаны жақсы танимын. Ол кісі былай қырсыққанда ештеңеге де көнбейді. Сол үшін оны бекер қинай бермеңіз. Зарина, саған бояудың дағы жет жоқ. Сен табиғи сұлусың ғой. Рахмет, Гауһар. Гауһар, мен қашанғы күтіп отыра берем. Заринаны 5 сағат бойындырдың ғой? Иә, қазір. Зарина, сен кім болдық? Рахмет саған. Сізді кім? Кешіріңіздер. Зарина, сен болады ма? Қақара қалай екен? Неге келмепті? Назда бауыр қалыпты, бірақ қазір жақсарған сияқты. Аға. Оған айттың ба? Нені? Ана режиссердің іздеп жүрген? Жоқ, ол өзі оған айтты. Қалай? Ғани, сенесің бе? Ол мен артымнан аңдып, қаһаратан үйін тауып алып. Не деген адам өзі? Сені аңдып? Саған тиісті ме? Ғани, тиіскеніңіз? Ол қаһаратаға бар демес пе? Аға. Енді қаһарата не деп тұрған? Енді не деуші еді? Өзіне ұрсып берді. Ал режиссер ше? Оған не болды? Енді не депті дегенім ғой? Енді ол да өзінің айтқаннан қайтқысы келмейді. Маған қаһаратаны көндірсе, саған басты рөл берем деп қойды. Қош, жақсы емес пе? Ғани, сен қызықсың. Мен енді бір рөл үшін қаһаратаны пайдаланбайтын шығарым. Иә, дұрыс айтасың. Қалай, қойылымға дайындалып жатсың ба? Дайындалатын түгі жоқ, айтар сөзім бесе оқ. Ештен етпейді, бәрі осылай басталады. Ой, өзінше болмаш, сен мүлдем айтатын сөзім жоқ қой. Ай, иә, соны айтам. Өзі үшін шақырдың ба? Мен барайын, иә? Жарайды. Ол қанша жыл жатты, ол кейін шыққан өлеңдер. Жақсы, алдындағы өлеңдер.
бізде осы бір сағат бойы мана спектакль ойналатын кім бар еді? Білмедім. Неге тұрадыңыз? Ілес қалыңды бұтырым. Ілес не болды айтпақшы? Актер таба алдың ба? Әлде шетелден шақырасың ба? Иә, таптым. А? Біздің театрдан. Біздің театрдан? Кім ол? Кім ол біз білмейтін керемет әртіс? Кім екен ол? Соны айтам. Қақар аға. Қақар аға? Керемет. Дұрыс таңдау. Жақсы. Дұрыс, жас келсе іске деген дұрыс. Иә, иә. Дұрыс. Ілияс, кешіріңіздер, сізді болады ма? Мен не... Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Не айтайын деп ең? Мен бүгінгі оқиғаға байланысты сөйлесейін деп едім. Қаһарға туралы ма? Иә. Иә, тыңдап тұрмын. Сізге қойылымға қаһарға керек қой, иә? Сол қалай айтсам екен, кішкене ыңғайсыздау болып тұр. Егер де мен сол кісіні көндірсем? Солай делік. Маған бір керемет демей ақ қояйын, басты рөл демей ақ қояйын. Жақсы бір рөл бересіз бе? Жоқ. А? Бұл моноспектакль. Бұл жерде қаһарғаның өзі ғана ойнайды. А, жақсы. Рахмет. Бірақ жаман емес актер сияқтысың. Түрің бар, бойың бар. Маған сен сияқты актерлер керек. Менің келесі спектаклімде жақсы рөлдер бар. Солардың біреуіне келетін сияқтысың. Сенімсіз бе? Ей, сен өз өсетін жігіт екенсің. А, тұрсамыз енді. Қаһарғаны көндіре алатына сенімсің бе? А, білмеймін енді. Онда мен де білмеймін. Жоқ, мен ол кісін көндірем. Иә, көндірем. Есімің кім? Ғани. Қуаныштым. Мен де сізбен танысқаныма қуаныштым. Сен де берші, ыңғайсыз екен. А, жарайды. Ассалаумалейкум, қақар аға. Уа ғалейкум ассалам. Ей, ғалимысың? Қайдан жүрсің? Е, аға, менмін ғой. Мына жерде бір досымның үйіне шығып келе жатқам, сізді көріп қалып. Отырыңыз, жеткізіп салайын. Ей, жоқ, рахмет. Театрдегі мені қарсы жер. Жаяу ақ барам. Жоқ, аға. Сіздің жаяу кетіп бара жатқаныңызды көріп қалай кетіп қалам? Таң атпай осыған не болған? Қаһар ағама жаяу жүрген жараспас. Жеткізіп салмасам ұят болады, аға. Отырыңыз, деймін. Қашаннан бері сен менің қамымды ойлықпалып едің? Ой, аға, өзіңіз айтушы едіңіз ғой, біз бір отбасымыз, бір бірімізге көмектеспесек болмайды. Мен сіздің сол сөзіңізге келсем, отырыңыз. Ал, қош келдіңіз, аға. Өркенің үшін. Мә, аға, Сергей екенсіз ғой. А, қош келдіңіз, аға. Шай шейік. Ой, зәремді шүрдің ғой. Іштегі шейік. Мұна театрға не болған? Бос қалыпты ғой. Жұрт қайда кеткен? А, жұрттың барлығы фестивальге дайындықта ғой. Сен неге дайындалмай жүрсің? А, мен... Мен... Мен жай... А, мен де сіз сияқты тамересемін ғой. А... Иә?
Ғани. Яға. Сенің бұлай құлығың жоқ. Жақсы жігітсің. Рахмет. Осы саған бүгін не болды өзі? Ештеңе. Көтірек. Айтадың да айт қазір. Фуй аға, ештеңе мен сізге не айтам? Қызықсыз. Айт. Әйтпесі сен менен жақсылық күтпе. Қақыраға? Білем. Сол режиссердің қойылымында ойнап беріңіз шаға, өтініш. Сен сол режиссер көз бір бәле болды ғой. Ен не? Сен де өз жағына шығарып алған ба? Өз жоға ағам мен не? Өз жағына шығарып алып. Мен жай, сізге пайдасы тиеме деп, сіздің қамыңызды ойлап жүрім бұл? Немене? Маған қандай пайдасы? Оны режиссерің айт. Босқа үміттен бетсін. Өйш. Екі ай жерін. Не істеп отырсың? Шіркін ай бір тамаққа той бай ұйықтасан ғой, Не болған саған, ұлы, шабарман? Зәрінің алында тағы да ұйықтаға қалдың ба? Үндемесең қой. Махаббат. Адам мен не істемейсің сен, Нұртас. Ау. Үлкен кісінің көңілін табу үшін не істесе болады? Жайыма сенікі? Енді Заринаны қойып басқаға көшейін дедің бе? Осында енді қойшы. Мен сенде бір ақыл сұрап жатсам. Сенде бір. Не болды ренжіп? Енді басынан баса дұрсау айтпайсың ба? Айтал. Кім көңіл табу керек? Қақарағаның. Қақарағаның? Иә. Үмітің түзе сол. Әлемдегі ең қиын адам таңдап алғансың осы, сен білесің бе? Жарайды. Итте болса бауырымсың ғой айтайын. Тыңда. Кез келген адамның әлсіз тұсы болады. Қақараған ақша мен тамақпен алдай алмайсың. Қақараған ең жақсы көреді. Білмеймін. Ойласаңшы кішкене. Қақараға театрды жақсы көреді. Ия. Театр жақсы көрмесе зейнетке шығып үйінде жатпай ма? Дұрыс па? Дұрыс. Сол үшін? Сол үшін? Театрға байланысы ешкімнің қолы жете бермейтін бір сыйлық сыйлауың керек. Түсіндің ба? Ия, түсіндім. Ағаң барда үйреніп қал. Мен саған айттым ғой. Қайта-қайта айта бергенден пайда таппайсың. Қақараға, бері қараңыз. Ой, қазіргі жастарға не болған осы? Сөз ұқпайды. Қараға бере қараңызшы дейм. Ғайни, мен саған не дедім? Қайдан таптың? Табамыз ғой.
Жанат, Тұрсын, Айман, Шолпан, Райқа. Қайдан жастық шағымыз ай. Керемет кездер еді ғой. Рахмет, балам. Бірақ айтқаным, айтқан, өзгермейді. Неге? Қақараға, сізге бұл қойылымда ойнап шығу түкке тұрмайды ғой. Ал мен үшін бұл қойылым өте маңызды. Түсінесіз бе? Біз өзге адамдардың көлеңкесінде қашанғы жүре бермекпіз, аға. Біздің де көрінгіміз келеді. Біздің де халықтың қошеметіне бөленгіміз келеді. Біз де басты рөл ойнағымыз келеді, аға. Осы мүмкінді қазір сіздің қолыңызда тұр. Ал сіз болсаңыз, көмектескіңіз келмейді. Жарайды. Көндірдің. Шын айттырсыз ба, аға? Шын айттырсыз ба, қақараға? Ой, қақараға рахмет сізге. Қақараға, қақараға рахмет сізге. Ағызды әртіс екен сүне қой өзің. Ассалаумағалейкум. Қалайсыз, ата? Қалай ұйықтадыңыз? Болады. Қақараға, білесіз, біз бұл қойылымды өз арамыздағы фестивальға дайындап жатырмыз. Дайындыққа үш аптадан аз уақыт қалды. Оның үстіне қазір барлығы соған дайындалып жатыр. Сахна күні бойы бос болмайды. Иә. Соны мен айтқым келіп тұр. А. Енді біз дайындықты түнделетіп жасайтын болдық. Басқалары қарағанда көбірек жұмыс жасауға тура келеді. Сіз оған келісесіз бе? Айтпағым осы ақылы. Иә, маған сіздің барынша дайындыққа көп уақыт бөлгеніңіз жақсы. Жарайды. Бір-бірімізді түсінген сияқтымыз. Дайындыққа кірсек. Тоқта. Енді мен саған бір нәрсе айтайын. Мен сөз жаттай алмаймын. Ұмытып қалам. Ой, ата қойыңызшы. Көріп жүрміз ғой. Сөздеріңізді жап-жақсы айтасыз. Иә, соны айтам. Бұрынғы қойылымдарды жатқа білемін. Тіпті сөздері қалай аузымнан шыққанын байқамай да қалам. Содан кейін сөз бар рөлдерді алмаймын. Шынымды айтсам, бұны ешкімге айтқым келмейді. Сендерге кешірек айтқаным үшін кешірім өтінем. Аға, тоқтаңыз. Ештен етпей, бір шешімін табамыз. Енді айтарыңызды айтып болсаңыз, пьесаны оқиық. Жақсы. Бұл қойылым өзі не туралы?
актердің соңғы монологы. Қысқаша осылай. Қалған оқыған соң білесіз. Мына жердегі сөздеріңіз өте әсерлі болу керек. Халыққа жеткізуіңіз керек. Мен кіммін? Мен кіммін? Мен кім едім? Жақсы, я. Енді ортақ шығасыз. Ал сол өмірді. Бағына келіп. Қазір осы сәтімді ойласам, үлкен сұрақтың астында қалам. Мен қалай өмір сүрдім? Қалай өмір? Жақсыға, кішкене демала тұрайық. Өтірік мақтама. Түк те жақсы емес. Әлі сіңбейді. Жаман емес, қақарға. Ата, жүріңіз шәшік. Ал, қане, айстық, қане ордан ашы. О, аға, көрдіңіз ғой. Зарина барын салып дайындалыпсың ғой. Сен алдында оның деш. Зарина мен кім бар ғой? Қоян болып шығады ғой? Бізге мұз келді. Қоян болып шығады ғой? Жалпы спектакльдің жағдайы қалай болады ғой? Мына қызанақ бар ғой, помидор екен. Абайлап жүрші құрсын. Сенбейін ба? Әй бала, жақсылап демал. Ен соңғы монологтан кейін Дон Жуанның киімін аласыз да, ары қарай бастайсыз. Жарай ма? Бастаңыз. Қақырата, Ілияс, қойылымдардың тізімі шықты. Құрметті көрермендер, бүгін сіздердің назарларыңызға ұсынатын режиссеріміз Қуандық Сарсенбайұлының Шамшырақ қойылымы. Қабыл алыңыздар. Қайтадан басынан бастайық. Асымыз ғым ойнаш. Ойнай алмайсың ба? Онда менің жаным менде ойнама. Адам қандай керемет сөз. Адамды сыйлай білу керек. Ха? Түнгі қала шамдары қойылымы. Режиссері Рүстем Еркінұлы. Шыбын жаным құрбан болса да, елімнің байрағын жерге таптатпаймын. Томирис патшайым, жасасын! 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 Қалаған кезде өзгермеймін де.
Ең соңында мына жерге келіп тоқтайсыз. Сөзіңізді ұмытып қалсаңыз, еденге жазып қойдық. Қақараға, қазір сіз шығасыз. А? Сіз шығасыз. Рахмет қызым. Рахмет. Қақараға, сәттілік. Рахмет. Үшін ауыстырып тастағансыңдар ма? Иә, қойының алдында ауыстырып тастадық қой. Алдыңғысы болмайды ке, жыртылып қап төгуге бердік.